Хиджаб араб әйелдердің дәстүрлі киімі ма? Олар ислам келгенге дейін хиджаб киді ма? Біз бұлай айтатын болсақ, біз қателескен боламыз. Шариғат белгілі ұлтқа ғана түскен жоқ. Бәлкім шариғат адамзат баласына ортақ құндылық. Арабқа да, қазаққа да, өзге де мұсылман ұлттарына ортақ ғибадат. Бұны біз арабтың немесе түріктің немесе парсылардың ұлттық киімі деп айтуға, ол айтудың өзі күнә саналады. Ислам келгенге дейін олар хиджаб киген жоқ. Бірде Хазрет Омар, Алла оған разы болсын, пайғамбарымыз алейхиссаламның алдына кірген кезінде пайғамбарымыздың, оған Аллаһтың еркімен сәлем болсын, жұбайлары ашық-шашық отыратын еді. Омар, «Я Аллаһтың елшісі» дейді, «Сіздің үйіңізге жақсы да кіреді, жаман да кіреді. Мынау әйелдеріңізге айтсаңыз еді, үстеріне бір бүркеншік оранса екен» деген екен деп. Демек, осы оқиғадан түсінетініміз, ислам келмей тұрған заманда хиджаб парыз болған жоқ. Хиджаб парыз болған жоқ. Демек, исламның келуіменен бұл хиджаб бүкіл мүмін мұсылман әйелдерге парыз болды. Бұл қияметке дейін осылай қалатын заңдылық.